Бүгін белгілі журналист қаламгер Жұмабай Шаштайұлының «Қызыл қар» романының тұсаукесері болды. Оған қатысқан зиялы қауым өкілдері мен ақпарат министрі Аида Балаева авторды 70 жылдық мерейтойымен құттықтап, қазақ журналистикасы мен прозасындағы еңбегін ерекше атап өтті. Сөз өнерінің құдіретін жетік білетін қаламгерлер «Қызыл қар» шығармасының роман болып қайта басылып шығуын ерлікке теңеді. Себебі 1984 жылы повесть болып шыққан шығарма ол кездегі солақай саясаттың қатаң сынына ұшыраған. Малшының баласы Жұмабай Шаштайұлы сол кезеңдегі шопанның өмірін шынайы суреттейді. Сападан көрі санға мән берген райком басшылығын әшкерелейді. Ерте көктемде райкомның нұсқауымен төлдегелі тұрған қорадағы қой жайылымға шығарылып, дені далада төлдеп, көп шығын болады. Қар қанға малынады. Малшының ауыр бейнеті көрсетілген шығармада әке мен бала арасындағы қазақи қарым қатынаста жақсы суреттелген дейді автордың замандастары. Сол шыққан бетте екі айдан кейін Қазақстан Компартиясының орталық комитеті бір үлкен журналистерін жиында әкесін таныстырып сынады. Осында мал шаруашылығын қырылған, өте жаман көрсеткен шығарма деп, сонымен ол «Правдаға» шықты. Сондай бір қияметі болған. Сонымен сол 40 жылдан кейін, 31-ден кейін жылдан кейін қайтадан қолданып, роман қылдым. Жұмабай өтірік жазбайды. Маңайындағы болып жатқан оқиғаларды өз жолдастарымен, өз мектебі, өз оқыған жердегі болған шындықтарды жазып отыр. Сонысымен нанымды. Бұл автордың «Біздің заманның аяз бие» жаңғырық романдарынан кейін шыққан үшінші романы. Таралымы 1000 дана болатын кітап еліміздің ірі кітапханаларына таратылады.